Алматыда жаңа электр станциясы іске қосылды. Мегаполис тұтынушыларының 30% жарықпен қамтитын Ерменсай подстанциясының қуаты 500 мегаватт. Шағын болса да қуаты жоғары орталық автоматтандырылған құрылғылармен жабдықталған. Бұрынғы таулы қырат аумағындағы ескі электр станция шаһарда халық саны әлде қайда аз болған тұста бұдан 33 жыл бұрын салынған. Бостандық, Медеу, Әуезов аудандарын толықтай, Талғар ауданының жартысын жарықпен қамтып келген. Тозығы жеткен станция қаланың жоғарғы жағындағы тұтынушылардың сұранысын толық қамти алмаса да жұмыс істеп тұрған. Енді Ерменсай қосалқы электр бекеті салынғандықтан техникасы тозған ескі станция бұзылады дейді мамандар. Горный гиганттан бәр нагрузканы қазір біз Ерменсайға көшірдік. Горный гиганттың қауіпті жағдайда болғанда 30% қаланың электроэнергиясын өшіріп алуына мүмкін болу еді. Қазір ол подстанцияда нагрузканың бәрі көшірген сойын, ол қауіпті жағдай уже жойылды.